Сондай ақ президент Егемен Қазақстан газетінің басқарма төрағасын қабылдады. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев Дархан Қыдырәліге газетті заманауи талаптарға сай шығарып, Халықаралық Түркі Академиясының жұмысын одан әрі ілгерілете беруді тапсырды. Өз кезегінде Дархан Қыдырәлі мемлекет басшысына коронавирус кезінде қолға алынған жаңа жобалар туралы айтты. Халықаралық Түркі Академиясының биыл атқарған жұмыстары жайында да мәлімет берді. Хакім Абайдың аударылып жарық көрген шығармалары, Әл-Фарабидің 1150 жылдығы аясында өткізілген халықаралық ірі жиындар мен Алтын Орданың 750 жылдығы шеңберінде жарық көрген жаңа кітаптар жөнінде президентке толық ақпарат ұсынылды.